қазақстандық локомотивтерді экспорттау аясы кеңейіп жатыр. Бізде өндірілген электровоздар Әзербайжанға экспорттала бастады. Алғашқы партиясы 90-да жөнелтілді. Көршілерде локомотив өндірісі жөнді жолға қойылмаған. Осы осал тұсты отандық сала оңтайлы пайдаланып отыр. Біз Бакуге 40 электровоз жеткізуге тапсырыс алдық. Бұл бағыттағы сауда-саттық 2020 жылға дейін созылады. Темір жол машинасын жасау бойынша біз посткеңістік кеңістікте көш бастап келеміз. Біздің электровоздар әлемнің үздік өндірушілерінің технологиясымен шығарылады. Отандық локомотив Әзербайжан жеріне жетпес бұрын мұқият тексерледі. Өйткені диагностиканың маңызы зор, дейді мамандар. Өндіруші зауыт тартқыштардың қауіпсіздігіне 100% сенімді болуы шарт. Біз құрылғыны түгел сынақтан өткізіп, тежеуіштен бастап барлық қауіпсіздік, өрт қауіпсіздік жүйесін бастан аяқ тексеруіміз қажет. Электровоздар Қазақ жерінде тексеріледі, өйткені біздің және Әзербайжан темір жолдарындағы техникалық параметрлер ұқсас. Осы ұқсастық локомотивтерді экспортқа жөнелтер алдында осында сынақтан өткізуге мүмкіндік береді. Машинистер отандық құрылғының бұрынғыға қарағанда қолайлы әрі сенімді екеніне әлдеқашан оң баға беріп қойған. Басқару өте ыңғайлы. Ең бастысы жайлылық, басқару икемділігі, бәрі қол жетімді. Кез келген кілтипанды, резервтік жүйені кабинада отырбақ қосуға болады. Біздің тарап бүгінде заманауи және сапалы электровоз өндіру техникасын меңгеріп алды. Енді Қазақстан сыртқы нарыққа шығып пайда табудың қамына кіріседі. Бұл отандық өндіруші үшін тиімді. Жылжымалы құрам өндіру нарығындағы бүгінгі бәсекені ескеретін болсақ, бұл транспорттық машина жасау саласының дамуына бастау болады. Өнеркәсіп бағдарламасының жаңа шығарылымында бұған кеңірек тоқталамыз. Қазақстанда локомотив 9 жыл бұрын құрастырыла бастады. Сол 2009 жылы жылжымалы құрам паркін жаңарту мәселесі өзекті болатын. Түйінді тарқатудың бірнеше жолы болды. Ол барды жаңғырту, не болмаса дайын электровоз сатып алу еді. Мамандар талқылай келе, елге жеке өндіріс қажет деген пайымға келген. Әуелі тек құрастырумен айналыстық. Қазір өндірісте қазақстандық мазмұнды көбейту қолға алынып жатыр. Бұйыртса 7 жылдан кейін электровоздардың жартысы Қазақстанда өндірілген бөлшектермен жабдықталатын болады. Инвестициялар және даму министрлігінің дерегінше, ішкі нарық түгел біздің локомотивтермен қамтылған. Ал теміржол саласы қызметкерлерінің есебінше, бүгінгі таңда ел ішінде 47 жүрдек және 49 жүк электровозы қолданыста. Жүк электровоздары өзінің жақын бәсекелестеріне қарағанда нарықта көш бастап тұр. Өз жігінде әлем бойынша ең қуатты және 9000 тоннаға дейін жүк сүйрей алады. Бастысы, бұл жойқын тартқыштарды тізгіндейтін машинистер оң бағасын берді. Кабинасы, орындығы өте ыңғайлы, динамикасы епті. Машинистер оны Мерседеске теңеп отыр. Қазіргі шығарылып жатқан локомотивтердің бұрынғыдан айырмашылығы жер мен көктей, дейді машинистер. Осы салада еңбек еткен 12 жылда бұл көліктің барлық түрін тізгіндеп көрдім, дейді Пётр Куриленко. 3 жылдан бері нұсқаушы болып қызмет етеді. Еңбек жолында кеңестік кезеңдегі және заманауи локомотивтерді жүргізген. Айтуынша, айырмашылық көп. Все передается на мониторы в кабине. Әрбір құрылғының қалай жұмыс істеп тұрғаны, параметрлер, режим, қызу барысы түгел кабинадағы мониторға беріледі. Басқару өте ыңғайлы, жүрісі жеңіл, шуылы аз, қатты дірілдемейді. Кәсіби машинистер үшін мұның маңызы зор. Мысалы, машинистің краны электрлі, кабинада отырып, басқару өте қолайлы. Ал ескі локомотивтерде бұл механикалық болатын. Дұрыс майламасаңыз, қозғалысы ауырлап, басқару қиынға соғатын. Локомотив теміржолға түспес бұрын мұқият тексеріледі. Өйткені оның әрбір қимылы адам өміріне жауап береді. Электровоз құрастырылып болған соң диагностика және сынақ цехына жөнелтіледі. Бұл жерде орнатылған әрбір электронды блок тексеріледі, сыналады, бағдарлама жүктеледі. Келесі кезеңде жүктелмеген электровоз динамикалық сынақтан өткізіледі. Ол толық қуатына қосылып, локомотив сағатына 120 шақырым жылдамдыққа шығады. Сөйтіп шұғыл тежеу жүзеге асырылады. Сыналу кезінде электровозға құрам тіркеледі де 50 шақырымда жүреді. Новая модель. Әзербайжанға экспортталып жатқан жаңа АЗ 8 моделі 2 секциялы электровоз. Оның қуаты 8800 киловаттқа тең. Айталық, ең мықты тартқышта 300 киловатт қуат болады. Яғни, бұл электровоз басқа кез келген тартқыш автомобильден 50-60 есе артық деген сөз. Біздің АЗ 8 сериялы электровоздарымыз машинист пен оның көмекшісі үшін өте жайлы.
Машинистің кабинасында тоңазытқыш, қысқа толқынды пеш және санитарлық торап бар. Электровоз жүргізушісінің орындығы қыздырлады. Локомотивтер Қазақстанның темір жолдарында сыналады. Өйткені Қазақстан мен Әзербайжанның темір жол инфрақұрылымының техникалық параметрлері ұқсас. Жол табанының ені бірдей және электротартқыш шаруашылығының түйіспелі жүйесі бір-біріне сай келеді. Темір жол саласы мамандарының мәліметінше қазір Әзербайжан өз инфрақұрылымын жаңғыртып бітуге жақын. Сондықтан Баку сынақ жүргізуге қажетті бөлікті бере алмаған. Біз көршілерді мұндай электровоз өндірілмейтінін ескере отырып, экспортқа белсенді тартып жатырмыз. Әзербайжанмен 2020 жылға дейін 40 электровоз жеткізу туралы келісім бар. Келісім бойынша бил жетеуін, келесі және 2020 жылға дейін қалған локомотивті жөнелтуді жоспарлап отырмыз. Біз басқа елдерге де электровоз экспорттау мәселесін талқылап жатырмыз. Түрлі форумдарда, жиналыстарда, комиссияларда осы мәселені белсенді түрде көтеріп, өзіміздің өнімізді таныстырып, ұсынып жүрміз. Ұлттық теміржол компаниясы мамандарының айтуынша, бүгінгі таңда пайдалану паркінде 500-ден астам электровоз бар. Барлығы Астанада өндірілген. Жоғары деңгейге жеткізілген теміржол кластері елге үлкен үнем беріп отыр. Біз шетелден электровоз сатып алмаймыз. Ал жаңарту жағына келер болсақ, оның да ебі табылған. Бұл бағыттағы инвестиция ұзақ уақытқа бекітілген. Сондықтан қозғалыс қауіпсіздігі және қызмет көрсету ыңғайлылығы тұрғысынан да заманауи машина жасаудың халықаралық сапа талап үдесінен көріну міндеті тұр. Бүгінгі таңда біздің зауытта электровоздың екі түрі KZ8 және AZ8 сериялар шығарылады. Олар биыл экспортқа жөнелтілу үшін Әзербайжан нарығына таныстырылған болатын. Бұл екі электровоздың негізінен айырмашылығы жоқ. Тек тапсырыс берушінің талабына байланысты климаттық жағдайда қолданылу мақсаты ғана өзгертілген. Мысалы, Қазақстанда қыс қатты, күрт континенталды климат болғандықтан электровоз мейлінше жылыланған. Оның жүргізушісі үшін қолайлы болуы шарт. Ал Әзербайжанға арналған электровозда жылылыққа аса мән бермейміз. Себебі онда ауа райы жұмсақтау. Қазақстанның темір жолдарында жүретін электровоздардың едені, терезесі, орындықтары жылытылады. 90-да Әзербайжанға электровоздың алғашқы партиясы жөнелтілді. Қазір екінші және үшінші құрамды тексеруге дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Төртінші электровозда сынақтан өткізілуге жақын. Мамандардың айтуынша, қазақстандық локомотивтер барлық әлемдік стандарттарға және тапсырыс берушінің қауіпсіздік бойынша талаптарына сай келеді. Темір жол саласы үшін тартқыш жылжымалы құрамның маңызы зор. Біздің ел аумағында өндірістің қолға алынғандығы біріншіден тартқыш жылжымалы құрам саласында айтарлықтай азаттыққа жетелейді. Қазақстанда отандық электровоздармен 100% қамтып, саланың үздік жұмыс жасауына жағдай жасап отырмыз. Аз-маз кедергілерді жойып отырамыз. Себебі бұл тасымал үдерісі үшін үлкен маңызға ие. Қазақстандық электровоздар топ-топпен жеткізілетін болады. 2020 жылға дейін Бакуге 40 тартқыш құрал сату жоспарланған. Бүгінгі таңда өндірушілер үшін экспорттық әлеует тарттыру өзекті мәселе болып отыр. Бұл прима локомотивтері өте танымал. Күллі әлем бойынша мұндай 2500 локомотив бар. Оңтүстік Африка, Батыс, Еуропа және Үндістанда. Олар Қазақстандағы бар құрылғыларға қарағанда экологиялық таза. Электр қуатын 20%-ке аз тұтынады. Сервистік уақыты 3 есеге ұзартылған. Жолаушылар электровозы жүк таситын электровоз секілді сенімді. Біздің компанияның стратегиясы технологиялық тұрғыдан өте күшті өнім ұсынып, тапсырыс берушілермен тіл табыса білу. Оған өнімді Қазақстан аумағында таратуда кіреді. Бүгінгі таңда локомотивтердің 22%-ы қазақстандық мазмұнға ие. 2025 жылға қарай бұл көрсеткішті 50%-ке жеткізу көзделіп отыр. Сала алдында ауқымды жоспар тұр. Біріншіден ішкі мазмұнның процент арттырылады. Ол үшін кәсіпорын қазақстандық металл құрамдарын өндірушілермен жұмыс жүргізіп жатыр. Оның сыртында тартқыш трансформатор шығаратын цех іске қосылған. Қазіргі таңда зауытта 450 жұмысшы бар. Келесі жылдың соңына қарай штат 1,5 есеге ұлғайтылмақ. Бұл салаға болашақта экспорт аясын кеңейту міндеті жүктеліп отыр. Бұған Әзербайжанға 40 электровоз жөнелту келісімі жақсы бастау болады.